ОБТ біткен соң республика бойынша мемлекеттік грант конкурсы басталады. Мен қазір 4 таңдау кезінде неге назар аудару керек екенін айтып өтетін боламын. Әзірге лайк басып біздің каналға жазылып қой, бұл бізге пайдалы контент түсіруге мотивация береді. Біріншіден, конкурс қалай және қайда өтетінін түсіндірейін. Конкурсқа өтінім жіберу e-gov.kz сайты арқылы жүзеге асады. Өтінім жіберген кезде оқушы 4 мамандық және 4 университет таңдайды. Мамандықты таңдаған кезде ең алғашқыларына өз арманыңдағы мамандықты жаз. Себебі грант конкурсына ең біріншісіне грант ұтып алсаң, қалған үшеуі автоматты түрде жойылады. Мамандықтың төртеуін 4 түрлі етіп жаз. Себебі грант университетке емес, мамандыққа бөлінеді. 4 мамандықты бірдей қылып таңдасаң, демек сенде грантқа 1 мүмкіндік деген сөз. Бұл қатып қалған ереже емес. Бірдей қылып таңдауға да ешқандай тыйым жоқ. Біз бар болғаны неғұрлым грантқа мүмкіндікті көбейту жолдарын айтып жатырмыз. 4 мамандық туралы түсіндік. Енді университетті қалай таңдау керек? Бұл жағынан шектеу жоқ. 4 мамандықты 4 университетпен таңдасаң болады. Немесе 4-теуін бір ғана университетке жазсаң болады. Айтпақшы, тағы бір айта кететін жайт, таңдау жасаған кезде бұл мамандық қай университетте бар деп іздеп отырмайсың. Сен таңдаған мамандықты оқытатын университеттер автоматты түрде шығып тұрады. Ал барлық мамандықтар мен университеттер тізімін GeoKZ қосымшасынан көре аласың. Видео пайдалы болса, достарыңмен бөліс. Келесі кездескенше!